Кеше мағам тереңөзектен көпті көрген, сөзі өтімді, өте абыройлы, сыйлы бір қария телефон шалды. Жақып, қазір ел назары Конституциялық комиссияда. Жұрт құлақ түріп отыр. Айтшы, Конституцияға неге қатты мән беріп жатырсыздар? Оның елге, жай адамға берері не? Конституциямызды жаңарса не өзгереді? Жұрттың тұрмысы оңалама? Жеңгеңде жағаласып, пенсия өсе ме? Баламның айлығы көбейе ме? Тамақ арзандай ма? Деп сұрап жатыр. Шынында да бұл көпшіліктің көкейіндегі сауал. Сондықтан алдымен Конституцияның елге, әр адамға не үшін керегін айтып, сосын ұсынылған өзгерістерге пікіріммен бөліссем. Жалпы Конституция әр қайсымызға үш маңызды тірек береді. Ең алдымен ол еркіндігімізді, ар намысымызды, меншігімізді қорғайтын құқықтық қалқан. Екіншіден, Конституция әлеуметтік лифт. Әрбірімізге мүмкіндік береді. Білім алуға, емделуге, еңбек етуге, кәсіппен айналысуға. Үшіншіден, ол заң алдында бәрі тең деген қағиданы бекітіп, әділ қоғамның ортақ стандартын орнықтырады. Енді Конституцияны бүгінгі күні неге өзгерту керек? Халқымызда таң атайын демейді, күн қоймайды. Күн батайын демейді, түн қоймайды деген сөз бар. Уақыт күтпейді. Уақыт өзгерсе, өмір өзгереді. Өмір өзгерсе, оны реттейтін ереже де өзгеруі тиіс. Біріншіден, қазіргі әлемдік жағдай күрделі әрі тұрақсыз. Осындай кезеңде негізгі заңда біз қандай елміз, қандай мемлекетпіз, қандай құндылықтарға сүйенеміз, соны айқын, еш күмән қалдырмайтындай жазуға тиіспіз. Конституцияның алғашқы бетін ашқаннан ақ бағытымыз да, ұстанымымыз да, мемлекет ретіндегі болмысымыз да анық көрініп тұрғаны маңызды. Жаңа преамбулада осы ойлар дәл көрсетілген деп санаймын. Екіншіден, біз кеше ғана пайда болған ел емеспіз. Қазақстан тарихы терең мемлекет, ұлы дала өркениетінің тікелей мұрагеріміз. Бұл жерді ата-бабамыз найзаның ұшымен, білектің күшімен сақтап қалған. Осы жер бізге аманат болып қалған ең қастерлі құндылық. Біз біртұтас ел екеніміз, унитарлы мемлекет екеніміз, жеріміздің бөлінбейтіні, шекарамыздың мызғымайтыны Конституцияда тайға таңба басқандай күмәнсіз жазылуы стратегиялық қажеттілік. Бұл жай декларация емес. Бұл қауіпсіздігіміздің өзегі, егемендігіміздің тірегі, баршамызды үйістыратын ортақ ұстаным. Үшіншіден, қоғам санасы өсіп келеді. Азаматтардың мемлекетке қоятын талабы күшейді. Билік бұрынғыдай тек басқарушы емес, жауап беруші институтқа айналуы тиіс. Сондықтан ұсынылған өзгерістер уақыт талабы. Маған маңызды болып көрінген Конституцияның жаңа құрылымы. Институттар арасындағы өкілеттік пен міндеттер дәл бөлінбесе, онда әділдік те тәртіпте болмайды. Қазақстанды биік ғимарат десек, Конституция соның іргетасы. Іргетас мықты болса, ғана мемлекет тұрақты болады. Сондықтан билік институттарының өзара байланысы Конституцияда осылай анық жазылуы тиіс. Сөз соңында әлгі тереңөзектегі қарияның сауалына оралайын. Пенсия өсе ме, айлық көбейе ме? Бұл орынды сұрақ. Бірақ Конституцияның тікелей мақсаты ертең ақ жалақыны көтеру емес. Оның мақсаты әділ ереже орнату, ұрлыққа жол бермейтін, әділетсіздікке тосқауыл қоятын, халық қаржысының мақсатты жұмсалуын қамтамасыз ететін, жауапсыздықты кешірмейтін, лауазымына қарамай заң алдында бәрін тең қоятын жүйе құру. Ал дәл осындай жүйе ғана экономиканы сауықтырып,
әділдікті орнатып, табыстың өсуіне жол ашады. Президентіміз айтқандай, конституциялық реформа еліміздің дамуына тың серпін бермек. Сондықтан әділетті, тұрақты әрі өркендеген Қазақстанды құру жолында бәрімізге сәттілік тілейік.